Хабарымызды жалғастырамыз. Күнделікті қоғамдық тәртіппен жол қауіпсіздігін қадағалауда полиция қызметкерлеріне артылар міндет ауқымды. Яғни олар кез келген жағдайға сақадай сай болулары қажет. Бұл ретте күш құрылымдарының пәрмені мен техникалық базаның жағдайы достық алаңында өткен кезекті гарнизондық саптүзеуде тағы бір мәрте пысықталды. Айта кету керек, бұл жолы ұйымдастырылған шараға облыстық Нұр Отан партиясының өкілдері мәслихат депутаттары қатысты. Алдымен шараға қатысқандар арнайы қондырғылармен жарақтандырылған техникалар тамашылады. Бірнеше бейнекамерамен жабдықталған «Газель» автокөлігі мойнында берешегі бар автокөлік иелерін көшедегі көлік қозғалысы барысында анықтап, оған дер кезінде шара қолдануға мүмкіндік береді. Екіншісі жылжымалы криминалдық зертханамен жабдықталған «Мерседес» автокөлігі. Жаңа техникалар полицейлердің жұмысын айтарлықтай жеңілдетіп отыр. Уақыт өткен сайын материалдық техникалық базамыз нығаюда. Мәселе, мына «Газель» автокөлігін сатып алуға жергілікті бюджеттен 18 миллион теңге бөлінген болатын. Техника оны үш күндік алдын алу шарасы барысында ақтап шықты. Сондай-ақ бірнеше көлікті айып тұрағына жібердік. Тек облыс орталығындағы қоғамдық тәртіпті қадағалауға тәулігіне 300-ден астам азамат кезекшілікке түседі. Олардың 200-і полицейлер болса, қалғаны 66-та 37 әскери бөлімнің сарбаздары. Сондай-ақ қала тыныштығын күзетуге жекеменшік күзет құрылымдары да атсалысуда. Шара барысында өз міндеттерін абыроймен атқарғандар үшін барыс күзет құрылымының 5 қызметкері өңіріміздің бас полицейінің қолынан алғыс хат алды. Мұнымен қоса облыстық ішкі істер департаментінің бастығы 9 қызметкерге салтанат түрде шендерін табыс етті. Аға лейтенант шен алып отырмыз. Жұмыс атқарғаным осы қалада 1,5 жыл отыр. 6-шы заңнамалық пункті жұмыс атқарып жатырмын өз қызметімді. Жақсы жұмыс істейміз деп тілектеспіз. Осы келе жатқан жаңа жылға барша қазақстандықтар зор денсаулық, ашық аспан тілеп отырмын. Жалпы мұндай саптық байқау айына бір мәрте ұйымдастырылып тұрады. Нәтижесінде қоғамдық тәртіпті қадағалауға кірісетін азаматтар мен техникалардың дайындығы пысықталады. Самат Қайырденұлы, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.